Киімді өркениет тарихының айнасы деуге болады. Оны бүгінде сыртқы көрік үшін ғана кимейді. Сән мен стиль адамның өз болмысын бейнелеу құралына айналды. Ал үстіне киген киім кешегінің, ұстап тұтқан дүние мүлкінің, әртүрлі салт жоралғының көмегімен ішкі ойын жеткізу қазақтарға тән қасиет. Сондықтан ұлттық костюмдердің тарихы біздің менталитетімізді ашып көрсететін ғажап әлем. Киім-кешектің ерекше түрлері болады. Оны қолында билігі бар адамғана кие алатынын бір көргеннен түсініп қоясың. Ондай киімдердің кейбіреуі мұражайларда сақтаулы тұрса, кейбіреулер туралы тарихи хроникаларда айтылады. Ал қазіргі замандағы билікке қатысы бар әйелдер қауымының костюмін теледидардан немесе ғаламтордан көреміз. Бүгінгі бағдарламада сондай дүниелердің жасалуына қатысты жария және жасырын айла тәсілдер туралы әңгіме қозғаймыз. Сән тарихы туралы кітап оқып, немесе әртүрлі халықтардың киім дәстүрі туралы лекция тыңдасаң, қызық бір заңдылықты байқайсың. Баяғы заманда сән қуымен қалтасы қалың, таныс тамыры көп, қолы бос адамдар айналысқан. Нәзік жандардың арасынан ең әдемі, ең қымбат киімді патшайымдар, көсемдердің қыздары және әпке қарындастары, ақсүйектер тұқымына жататын қыз-келіншектер киген. Одан бері көп нәрсе өзгерді. Бүгінде әдемі де сапалы киім алып киюге кез келген адамның шамасы жететтеуге болады. Алайда осы жерде бір сұрақ туады. Сонда қазіргі кездің беделді адамдары қалай киінеді? Кейбір стилистер психология саласының архетип грек тілінен аударғанда алғашқы бейне деген сөзін меншіктеп алған. Бұл бейсаналы түрде іске асқан ұжымдық келісім. Басқаша айтқанда, өзіміздің кімді және нені зерттейтініміз туралы түсінік. Билік өкілдерінің стилін сипаттау үшін мамандар әміршінің архетипі деген шартты терминді пайдаланып жүр. Ну кто такие правители? Әмірші деп кімді айтамыз? Оған саясаткерлер ғана емес, ұйым жетекшілері де жатады. Әмірші архетипі бір әулетке ие болып отырған, отбасының ресурсын басқаратын, шешімдер қабылдайтын әйел адам болуы да мүмкін. Өз өмірімізден алсақ, мысалы, ондай сұр кардиналдардың рөлін апа әжелер атқарып жүреді. Тойда кімге қандай шапан жабатынын, кімге сыйлық беру керек екенін, мейрамханаларда қонақты қайда отырғызатынын солар шешеді. Қазақтарда кемпір деген сөз бар, қария деген сөз бар. Қария деп отбасындағы сыйлы кейуананы айтады. Еуропалық монархтардың портретіне немесе шығыс миниатюраларына қараңызшы. Олардың костюмінде қандай түс басым? Қанық қызыл, қызыл күрең, зеңгір көк, әдемі көк жасыл, асылдықты білдіретін қара, аристократтық ақ түстер бірден көзге түседі. Ең жақсысын таңдау деген ұстанымды бүгінгі беделді әйелдердің костюмінен де байқауға болады. Әрине, әміршінің киімі әрдайым тапсырыспен тігіледі. Тігісі жатып болады. Әмірші деген мәртебесі бар адам қымбат маталарды таңдай алады. Сызықтары тігінен түскен, түс жағынан монохромды, яғни жалпы картинасы бір түсті болып келеді. Мысалы, қоңыр күрең немесе қара көк деген сияқты. Әдетте киімнің тігісі қандай болады? Қатты, нығыз, кәдімгідей нығыз болады. Деталь дейсіз бе? Әрине, жағасы үлкен болған дұрыс. Ал омырауының ойығы шағындау болу керек. Қолғап, жалпақ белбеу, жапсырмай жең. Егер бант тақса, ол да үлкендеу болғаны жөн. Бантик емес, бант болу керек. Ал егер қалпақ кесе, ол да қалпақша емес. Жиегі кен кәдімгі қалпақ дұрыс. Желбіреуікпен балағызын шалбар. Шалбар палацио. Сложный крой. Пішімі күрделі болады. Себебі жапсырма жең салатын. Күрделі пішімдегі киімді жағдайы көтеретін адам ғана кие алады. Бұл да тігісінің жатықтығын білдіреді. Ал көшпенді халықтың ақсүйектері қалай киінген? 18-ші ғасырдағы хандар мен сұлтандар жиын тойларға киетін шапандарын қырмызы түсті барқыттан немесе шұғадан тіккізген. Оны қазақстандық тарихшы Ирина Ерофеева өз жұмыстарында атап көрсетеді. Содан сәл кейінірек ақсүйектердің гардеробында күрделірек үлгімен пішілген, түсі де басқа,
зер маталардан тіккен киімдер пайда болды. Ел билеуші қазақтарға тән бір ерекшелік, олардың бәрі басына жиегін қарасұр түлкінің терісімен қаптаған ақ немесе қызыл түсті шошақ бөрік киген. Бірақ мұның бәрі хандардың киімі. Ал ханшалар қалай киінген? Өкінішке қарай, саяхатшылар ожағына көп тоқталмаған. Тек 15-ші ғасырда Әмір Темірдің сарайына барған испан дипломаты Руй Гонсалес де Клавихтың жазбаларында ғана қызықты сипаттау кездеседі. Әміршінің бәйбішесі сарай мүлік ханыммен басқа да әйелдерінің сән-салтанатпен шығуы оның көңілінде естен кетпестей әсер қалдырған. Үстінде қызыл түсті жібек матадан тігілген, алтын жіппен кестеленген, әдемі киімі бар деп жазған. Особое внимание уделяется. Сол сипаттауда әсіресе бас киімге көп көңіл бөлінеді. Почему головному убору? Неге дейсіз бе? Шығыс соның ішінде көшпенділер мәдениетінде бас киім күйеуге шыққан әйелдер костюмінің ажырамас атрибуты болып табылады. Атрибутом костюма замужней женщины. И, конечно, в костюмах. Ожағы әсіресе ақсүйектер әулетінің киімінен ерекше көрінетін. Ал оның көргені салтанатты жағдай болғандықтан өзінің жазуына қарағанда өте ерекше, есте қаларлықтай көрініс орын алғанға ұқсайды. Сәукеле тәріздес, биік те шашақ төбелі бас киімді меруерт, көгілдір ақық, лағыл тас сияқты әртүрлі асылтастармен безендіріп тастаған. Осындай әдемі дүниенің төбесіне бір шоқ үкі қадалған. Үкі қауырсындарының ұзындығы сонша жартылай бетіне түсіп тұрған. Руй Гонсалестің әрғаре жазуы бойынша ханша алдымен кіреді. Қасына ерген 15 нөкер әйел оның етегін көтеріп жүреді. Тағы бірнеше адам бас киімін сүйеп жүреді. Басқа біреулердің сүйеп жүруін қажет етсе, ол бас киімнің қандай болғанын ойлай беріңіз. Ханша нөкерлерін ертіп барып, өз орнына жайғасқан кезде әмірдің басқа әйелдер шығады. Олар да дәл ханша сияқты киінген, бірақ оның арт жағына барып жайғасады. Әрине, мұның бәрі шоу. Сарайдың сән-салтанатын көрсету үшін әдейі осылай ұйымдастырылған. Орталық Азияға, Қазақстанға әртүрлі кездерде келген шетелдіктер ақсүйек әйелдердің бет жүзін күнге күйіп кетуден сақтайтынын, беттеріне опа жағатынын айтқан. Еуропада да бет әлпеттің ақтығы аристократтықтың белгісі боп саналған. Мамандар билеуші таба әйелдерінің киімінде жұртты қызықтыратындай тағы бір ерекшелік бар дейді. В этот период правления Тимура. Сол Әмір Темір ел билеген кезде расымен ақ Орталық Азияда жалпы киім кешектің өте қызықты. Синтетические формы костюма в целом, потому что синтезделген, яғни аралас үлгілері пайда болады. Оның себебі де түсінікті. Бір жағынан қытайлана бастаған, яғни Қытай салт дәстүрлерінің әсеріне ұшыраған моңғол дәстүрлері бар. Большое влияние на себе. Ал екінші жағынан ол жергілікті, яғни көшпенді түркілер костюмінің элементтері араласқан Орта Азиялық бэкграунд сезіледі. Оған қоса сол уақыттарда киім кешек үлгілеріне, әсіресе ақсүйектердің костюміне батыс Иран үлгілері айтарлықтай әсер етеді. Ұлы Жібек жолының арқасында көшпенділер ең жақсы тауарларға, технологияларға, бүгінгі тілмен айтқанда сәнді трендтерге қол жеткізе алды. Әрине, Англия королевасы Елизавета бірінші таққан корсетпен жер біреуіп жаға, намат қыз келіншектеріне сіңе қоймас еді. Алайда даланың сән қойсулары қымбат маталарды, аң терісін, алтын әшекелер мен асыл тастарды пайдаланып, сән салтанаттарын асыра білді. Именно через костюм знати. Шетелдік элементтер сәнге дәл осы ақсүйектер киетін киімдердің арқасында еніп отырды. Себебі ондай бұйымдарға солардың ғана қол жететін, солар ғана сатып ала алатын. Өйткені шеттен келген дүниелердің бәрі қымбат болушы еді. Оған қоса ел билеушілер кейбір нәрселерді сыйлық қалатын. Зергерлік бұйымдарды, киімдердің кейбір элементтерін оларға келіп, тарту жасайтын. Барлық жердегі сияқты көшпенділердің арасында да жаңа сәнді ақсүйектер жеткізетін. Ішкі бөкей ордасының әміршісі Жәңгір ханның зайыбында сән қалыптастырушылардың қатарына жатқызуға болады. 1826 жылы осы хан мен ханшаны Ресей императоры Николай II-нің таққа отыру салтанатына шақырады. Замандастарының жазуына қарағанда, ханша қазақ патшасы сарайындағылардың көңілінен шығады. Соның ішінде киген киімдерді ұнайды. Церемонии она присутствовала. Ресми шараға қазақтардың дәстүрлі киімін киіп барады.
что, видимо, приветствовалось, потому что есть такое мнение. Ожақтағылар соны қалаған болу керек. Себебі бұл Ресей империясының құзырындағы елдердің экзотикалық костюм киген өкілдері көбірек қатысып, сол арқылы Ресей империясының ұлылығын паш ету мақсатымен арнайы ұйымдастырылған көрінседі дейтін пікірлер бар. Как бы подданных Российской империи в своих необычайных экзотических. Сонымен қатар ханша кешкі балға еуропалық бал әдебіне сәйкес еуропалық киім киіп барғанға ұқсайды. Фатиманың жеке басына келсек, бұл жерде ол әміршінің зайыбы ретінде бірінші ханым деген терминді қолдануға лайықты әйел болған. Бірінші ханым дегеніміз өзінің сыртқы келбетімен жөн сілтейтін сәнді трендтерді қалыптастырып отыратын әйел. Орыс, француз, неміс тілдерінде әңгіме дүкен құруға шамасы жететін білімді әйел. Естелікнамаларда орыстардың, еуропалықтардың Фатима туралы айтқан сүйкімді, тәрбиелі әйел. Өзін өзі ұстауы да камильфо, яғни әдепті деген сөздер сақталып қалған. Біраз уақыттан бері шығармашылық ортада массагеттер тайпасының патшайымы Тұмардың бейнесі танымалдылыққа ие болып отыр. Біздің заманымызға дейін өмір сүрген көшпенділер патшайымның түр келбеті қандай болғанын, қалай киінгенін ешкім білмейді. Қазақстан кинематографистері әйгілі патшайымның өмір тарихы туралы өз нұсқасын ұсынды. 2019 жылдың күзінде Ахан Сатаевтың «Томирис» деп аталатын фильмі жарыққа шықты. Бас кейіпкерлердің костюмін дарынды суретші модельер Әсел Шалабаева дайындады. Ол әр кейіпкердің өз татымы болсын деген ұсыныс жасады. Сөйтіп, олардың бейнесін, костюмнің түс палитрасын сол татымыне байланысты қалыптастырды. «Томиристің» татымдік аңы ретінде түлкіні таңдап алды. Соның әсерімен патшайым ақтық сайысқа қызыл түсті костюммен шығады. Осы кинодрамада ойнайтындардың көпшілігі билеушілер тобына жатады. Бәрі де көсемдердің қыздары мен әйелдері. Әселдің көмекшісі Дина Бөксикова Томиристің құрбысы Сардананың бейнесін жасаумен айналысты. Ол да бір көсемнің қызы, амазонкалар жасағының қолбасшысы. Оның костюмі де өзінің дәрежесіне сай болу керек. У нее костюм более сложный, больше. Оның костюмы күрделірек болды. Металлы көптеу, құранды сауыт сайман, қымбат белбеу, қымбат қару, кіреуке жең, оның тіпті аяқ киімі де әдемі. Кеңесшінің бізге айтқан ұстанымы бар. Дәрежесі неғұрлым жоғары болса, маталар соғұрлым қымбат болуы тиіс. Киімнің пішімі де күрделірек, әшекейлерінің саны да көптеу болады. Негізі олар шапқыншылықпен күн көрген. Оған қоса керемет шебер болған. Арасында бірдеңелер жасайды. Жібек әйтпесе одан да қымбат маталарды тартып алатын немесе сатып алатын. Соның арқасында костюмдер де қымбат болды. Шығармашылық топқа тарихшы ғалымдар Алмас Ордабаев пен Қайрат Бегалин кеңес берді. Ең қиыны әйелдердің костюмін дайындау болды. Бұл мәселеге қатысты тарихи мәліметтерде археологиялық олжалар да аз екен. Искали, реконструировали сам костюм и іздедік. Костюмнің үлгісін қайтадан жасадық. Сақтарға тән айрықша пішімді табуға көрсетуге тырыстық. Себебі олардың костюмы қазақтардың киімінен басқашалау. Здесь на эскизе реконструкция и то, что мы. Мынау қалпына келтірілген және біздің сызған үлгілеріміздің эскизі. Сол дәуірге барынша сәйкес болу үшін маталардың табиғи түрін таңдадық. Аң терісі неғұрлым әдемі болса, ол да иесінің дәрежесін көрсетеді. Көсемдер мен олардың әйелдеріне қымбат аң терілерін пайдаландық. Ал қарапайым массагеттердің қыз келіншектеріне киімді қой терісінен тіктік. Аяқ киімдерінде айырмашылық көп болған. Байлар ою ойып, кесте салғызған. Байқасаңыз, Томиристің аяқ киімі де оюлы. Бай адамдар тіпті аяқ киіміне метал әшекей таққан. Суретшілер мен костюм шеберлері киімдердің қаншалықты ыңғайлы екенін, өз ойларынан шыққан-шықпағанын түсіну үшін кейде оларды киіп көреді. Суретші Дина Бухсикованың айтуынша, олар сондай кезде бейне бір ежелгі заманға тап болғандай әсер алады екен. Әлемдік көшбасшылардың көпшілігі сән мен стильге басқаша көзқараспен қарайды. Бүгінде саясаткерлер мен олардың жұбайлары, сондай-ақ Еуропадағы корольдер әулеті бұқаралық жиындарға отандық брендтен шыққан дүниелерді киіп, өз әшекейлерін таққанды жөн санайды. Грузия президенті Саломе Зурабишвили грузиндердің күміс шекмелерін тағады. Британиялық саясаткер Тереза Мэй өз отандасы сәнгер Вивьен Вествудтың шығармашылығын аса құрметтейді. Ал Францияның бірінші ханымы Бриджит Макрон Луи Витоннан киінеді.
Билік басындағылардың айырмашылығы мен талғамы үстіне киген киімінен байқалып қалатын кездер болады. 60-шы жылдары кеңес үкіметінің басшысы Никита Хрущев пен Америка президенті Джон Кеннеди кездеседі. Сонда баспасөз құралдары 20-шы ғасырдағы ең мықты деген екі мемлекеттің бірінші ханымдары Нина Хрущева мен Жаклин Кеннедидің костюмдеріндегі айырмашылық жер мен көкте екеніне назар аударады. Көп жұрт сән саясаттан алшақ жатыр деп ойлайды. Шындығында олай емес. Мысалы, Барак Обама президенттік құрған 8 жыл бойы оның жұбайы Мишельді модельер Софита Ле киіндірді. Бірақ ол Ақ үйдің келесі қожайыны болған Дональд Трамптың зайыбы Меланиямен жұмыс істеуден бас тартты. Модельер әлеуметтік желілер арқылы өзінің бұл шешімін президенттік кампаниясын жүргізген кезде Меланияның күйеуі бастаған расизм, сексизм және ксенофобия риторикасына қарсы танытқан наразылығым деп түсіндірді. Ал енді жаңа стилистер Ақштың қазіргі бірінші ханымын өз дәрежесіне лайықты қылып сәнде алып жүр ме? Мелания Трамп не является руководителем. Мелания Трамп ел басқармайды, бірақ өте беделді адамдардың бірі. Оның қандай да бір жерге не киіп барғанын, сырт келбеті қандай болып тұрғанын жұрттың бәрі қадағалап отырады. Вот, достаточно часто она надевает платье. Ол көбіне фонарь жеңді, футляр көлек киет. Палаццо, яғни, кең шалбарды жақсы көрет. Бұл да биліктің бір атрибуты болып табылады. Также является атрибутом власти. Вот. И если мы посмотрим на фото. Егер Мишель Обама түскен мұна сөйет алып қарасақ, Мишель Обаманың келбетіндегі билеуші архетипін көреміз. Бірақ бұл әдейі ойластырылған образ. Мишель Обама, но это нарочито был придуман этот образ. Қасында Мелания Трамп тұр, үстіне биік жағалы киім киген, ал жағасының шет-шеті түп-түзу жинақы болып пішілген. Басқа лидер әйелдер туралы не айтуға болады? Мамандардың ойына тоқталсақ, олардың арасынан кімді өзінің дәрежесіне лайықты кенет деп айтуға болады? Мне из всех руководителей, вообще всех влиятельных. Мен үшін әлемдегі ең беделді әйелдердің ішінен Моза бен Насырдың орны бөлек. Ол сондай керемет әйел, өте стильді көрінеді. Одевается элегантно, из достоинства. Бәрі өзіне лайықты. Жұрт оны сән иконасы және таяу шығыстағы ең беделді әйел деп санайды. Одна из самых влиятельных женщин Ближнего Востока. Ал оның образы қандай? Ең алдымен оның бас киімдерін айтуымыз керек. Ол жай ғана бір жаулық оранып, әйтпесе бір орамал тарта салмайды. Орамалдарының үлгісін көз тартатындай қылып таңдайды. Көлемі үлкен, байлағаны әдемі, түсі де ғанық. Үлкен қомақты бас киім адамды тартымды қылып көрсетеді. Макияж жасағанда бояуды өз дәрежесіне лайықты деңгейден көрі сәл қанықтау қылып жағады. Бірақ өз әдемі болғасын онысы оғаш болып көрінбейді. Ал киім жағынан иыққа көбірек мән береді. Егер оның суретін қарасақ, киімінің иығына үлкен әшекейлерге, тігістің жинақтылығына, түстің бір реңде болуына мән беретін байқаймыз. Бұл жерде әшекейдің үлкен болуы оның дәрежесін баса көрсету үшін керек болып тұр. Мысалы, егер ол қызғылт реңді, соның ішінде қызғылт немесе ашық қызғылт түсті костюм киетін болса, жай ғана қызғылт жейде таңдамайды. Етек жағына қарай кеңейтіп, тігісі жинақы қылып немесе пішінін сақтап тұратын қаттылау матадан тіккізеді. Егер шейх әйел Моза бен Насырдың бұрынғы Испания королевасы Софиямен кездескен суретін алып қарасақ, архетип белгілерінің көзге анық шалынатынын байқаймыз. Яғни ол иығына баса назар аударған, бас киімін әдейі үлкендеу қылған және түс кереғарлығы бар. И контрастность. На встрече с королевой Елизаветой. Королева Елизаветамен кездескенде Моза бен Насыр қызыл костюмді киді. Және бір реңді вертикаль сақталған трапеция пішінін алған. Белдемшесі табанының беріктігін білдіреді. Такая устойчивая база в виде юбки. Ал мынау француз мадамы күллі Еуропаның ақшасына ие болып отыр. Кристин Лагард жақында ғана Еуропа орталық банкінің басшылығына сайланды. Ал оның образында бір мін жоқ деуге болады. Кристин Лагард для меня тоже является эталоном. Өз басым Кристин Лагардты стильді әйел болудың, басшы әйел болудың үлгісі деп санаймын. Оның ең басты ерекшелігі шашының ағын бояп, жасырайын демейді. Қайта сол ақ шашы оның абыройын асырып тұр. Статус. Вот здесь мы видим использование самого. Бұл жерде ең үлкен кереғарлық ақ пен қараны пайдаланып тұрғанын көреміз. Надевать. Лагард соны киюден, пайдаланудан қорықпайды. Киім үлгісі ықшам, кеудешесі өзіне қонымды. Мойны ашық, жағасы ағытулы, ірі детальдары, аксессуарлары бар. Яғни сырт келбетіндегі салқындық пен қаталдықты аксессуарлардың мойын орамалдың көмегімен жұмсартады.
платочков на шейнах. Мирюр, сэнді тюрюш тағат. Бұл та портреттік зонаға басындық берудің амалы. Там для портретной зоны. 2015 жылы Қазақстанның президенті Нұрсұлтан Назарбаев Англия королевасы Елизавета II-нің қабылдауында болды. Оның қасына өзінің қызы әрі саясатшы депутат Дариға Назарбаева еріп барды. В образе королевы мы можем увидеть... Королеваның образынан архетиптің ізнанық көреміз. Үстінде ықшамдап пішілген, қондырма женді, ақшыл костюмы бар. Өзіне өте жарасымды. Осының өзі оның әмірші екеннен хабар береді. Это уже говорит о том, что она правитель. То, что касается Дариға... Ал Дариға Назарбаеваға келсек, бұл жерде де басшы адамның келбетін көруге болады. Үстінде ықшамдап тігілген белдемшелі костюмы бар. Өзіне жарасып тұр. Әрі шалбардан көрі белдемшенің дәрежесі жоғары болып саналады. Обязательно. У юбки статус выше, нежели у брюк. То, что касается костюма Дариги Назарбаевой, то... Бұл жерде де басшылықты білдіретін белгілер бар. Иығыт, ке, пішімі түсінікті, қондырма жин. Понятные лаконичные формы, сдержанный крой, плотность ткани, вточной рукав. То, что касается яркого... Фуксия тәрізді ашық түсіне келсе, ол адамның назарын тарту үшін керек. Внимание. Әсіресе, Букингем сарайы сияқты жерде керек. Бірақ сырт келбетіңнің ерекшелігін, өзіңнің азиялық екеніңді, ашық түстерге жақын екеніңді ұмытпағаның дұрыс. Түс психологиясы бойынша ашық алқызыл түс жастықтың, сергектіктің, жайдарлылықтың белгісі. Фуксияның психологиясына қызуғандылық дегенді қосады. Сол себепті оны бейтарап түстермен араластырып, сәл бәсеңдету керек. Королеваның қабылдауы ерекше жағдай. Жұрттың бәрі әдеп талаптарына сай болуға тырысады. Бірақ өз стиліңді, өзің туралы танымыңды қажетті дресс-кодпен сәйкестендіру адамның қолынан әрдайым келе бермейді. Өзің туралы ішкі түсінігіңмен дресс-кодтың арасынан жарастық таба білу үлкен өнер. Мінсіз адам болмайды, ал стиль жағынан сәтсіздікке ұшырау жоғары дәрежелі жандардың арасында да кездесіп жатады. 2016 жылы ағылшын королевасы, Украина елшісі Наталья Грибаленканы қабылдады. Украиналық елшінің таңдаған қалпағын көп адам ерсілеу деп тапты. Ол басына бантик тағып алғандай болып көрінді. Әлеуметтік желілерде тіпті осы тақырыпқа арналған мемдер пайда болды. Ал енді қазақтың дәстүрлі киімдеріне қайтып оралайық. Костюмдегі кейбір белгілерге қарап, иесінің қандай дәрежедегі адам екенін бірден анықтауға болатыны белгілі. Байбіше главы рода можно было увидеть издалека. Руах сақалының байбішесі алыстан көзге түсетін. Ол өзгелерден несімен ерекшеленді. Ең бірінші ол әрине басына қарқарадай қоқитып, әппақ кимешек киетін. Қолындағы үлкен жүзігі иесінің дәрежесін білдіріп тұратын. Оны қымбат металдан жасап, асыл тастан көз салады. Конечно, статус... Сосын әрине үстіндегі киімдерінің матасы да қымбат болады. Барқыттан немесе пұлыштан тігет. Шапаны аң терісімен әдіптелуі мүмкін. Ою өрнектері де әдемі болады. Қазақ елдерінің ұлттық костюмді тастап, қалалық киімге көшкеніне талай заман болды. Көбінесе шетелдік киімдерге, ал стилистер еліміздегі көшбасшы әйелдерге қандай кеңес айтар екен? Женщина-руководитель, да, в частности. Меніңше Қазақстанда басшы әйел мәнерлеп киіне білу керек. Азиялық түркелбеттің өзінше талап тілегі болады. Ол өзінің дәрежесі бірден аңғарылып тұратын амалдардың бәрін қолдануы тиіс. Және әйел ретінде биязылық жағын ұмытпау керек. Себебі ол ер азаматтардың ортасында жұмыс істейді. Үлкен жетістіктерге, нәтижелерге көздеген мақсатына көп шығындалмай жетуі тиіс. При выборе ткани мата таңдаған кезде қымбатын түсі қанықтауын таңдаған дұрыс. И желательно найти хорошего портного. Және өзіне жарасатын, сымбатына лайықты, қонымды, сыртқы мүсінінің жақсысын асырып, жаманын жасырып тұратындай костюм тігу қолынан келетін жақсы тігінші табу керек. Міне, қай заманда, қай мәдениетте болсын, соның ішінде көшпенділер де бар. Әмірші әйелдерінің сыртқы көркі, өз күйеуінің дәрежесін мемлекеттің, империяның, халықтың, тайпаның күш қуаты мен байлығын паш етіп тұратынына көзіміз жетті. Костюмдік дәстүрлердің арасында әлі күнге дейін сақталып отырғандар да бар.
киімді визит карточкасы деуге болады. Оны тіпті қалтаңнан шығарып та әуре болмайсың. Үнемі көрініп тұрады. Бұл қағида әсіресе саяси және қоғамдық өмірде өте өзекті рөл ойнайды. Ал қазіргі замандағы билікке қатысы бар әйел затының ішінен кімдердің костюмі уақыт тезінен аман өтер екен? Оны ешкім білмейді. Есесіне олардың пішіліп тігілуіне қатысты кейбір амалдар мен құпия сырлары біздің жадымызда қалады.